Балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Сайын Мұратбеков Жусайын Исаев хикаяты. Бүгінгі сабақта сендер жанр, фабула, сюжет ұғымдарымен, сонымен қатар Сайын Мұратбековтың Жусайын Исаев хикаятының жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуына сипаттама бересіңдер. Бүгінгі Беков кім, қашан, қайда деген категориялық топтастыруды ұйымдастырды. Кім деген сұраққа Сайын Мұратбеков мұғалім, жазушы, аудармашы, редактор. Қашан деген сұраққа 15-ші қазан 1936 жылы туған, 13-ші наурыз 2007 жылы қайтыс болған. Қайда деген Сайын Мұратбеков Алматы облысы Ескелді ауданында туған, Алматы қаласында жерленген. Оның бізге белгілі Жусан иісі, Жабайы алма, Көк орай, Басында ұшқараның атты шығармалары барлығымызға белгілі. Және осы шығармалар бірнеше тілдерге аударылған. Енді, балалар, бүгінгі біз жанр, фабула, сюжет ұғымдарын біле. Жанр тек түр. Жанр тегі үшке бөлінеді екен. Лирика, эпос, драма бұл. Фабула дегеніміз көркем шығармада суреттелген оқиғаны рет-ретімен жүйелеу болып табылады. Сюжет дегеніміз өз ара жалғасқан оқиғалардың тізбегі бір тұтас желісі. Енді, балалар, бүгінгі біздің сабағымыз Жусан иісі хикаяты болғандықтан осы жусан қандай өсімдік екендігін ең алдымен біліп алайық. Жусан түрік баласы үшін қасиетпен екіге ие. Туған жерінің, ата мекенінің, кіндік қанының тамған топырағының символы. Жусан басқа топырақта өспейді, өзге экожүйені қаламайды. Қазақстанда жусанның 81 түрі өседі. Оның биіктігі кейде 10 сантиметр немесе 60 сантиметр болады екен. Ол Қазақстанның көптеген шөлді аймақтарында кездеседі. Жусан құнарлы мал азығы. Ол эфир майлы өсімдіктердің бірі болып табылады. Енді, балалар, бүгін Жусан иісінің сюжетіне тоқтала кетейік. Бірінші бөлім, екінші бөлім және үшінші, төртінші бөлімдер бөліп алдық, иә? Бірінші бөлімде кішкентай аян жас сайынан анасынан айырылып, әжесімен бірге бір ауылға көшіп келеді. Оны алғаш рет ауыл балалары ойнап жүргенде байқайды. Балалар аянмен тез достасады. Ол ақ көңіл, ақылды, әрі мейірімді бала болатын. Өзі ешкімге тиіспейтін, момын болғанымен бір күні Есікбай есімді ауыл баласымен түсініспеушілік болады арасында. Осы Есікбайдың ақыры соңында аян Есікбайды жеңеді. Туындының басты кейіпкері мектепте де өзінің зеректілігін келген күннен бастап көрсетеді. Ол ең бірінші хат танып, балаларға күші келгенше көмектескен. Бірде аян өрісте мал қайырып жүріп, тобығы тайып, одан кейін аяғы тайғыш болып келеді. Міне, балалар, бірінші бөлімде аянның ауылға көшіп келуі, аянның ауыл балаларымен достасуы және аяғының тайғыш болуы осы бірінші бөлімде суреттеледі екен. Енді екінші бөлімде аян әжесінен айрылғаны, оның ауыл балаларына күнде кешкісін ертегілері айтатыны, әжесі қайтыс болғаннан кейін оны бабай атты туыстары асырап алғандығы туралы, және ол туыстары аянға дұрыс күтім жасамайтындығы туралы. Әжесі өмірден кетсе де баланың қамық бауы бәрін таңғалдырады. Балалар күнде оның ертегісін тыңдауды әдет қылған. Ауа райы суық болса да аянның ертегісін тыңдау үшін жиналатын. Аян күн сайын жаңа ертегі ойлап табатын болған. Оның ертегісінің қызық болғаны соншалық, ертегілерінің көбісі батырлық немесе жауынгер ақындар туралы болған екен. Оның ертегілеріне барлық балалар қызығып, өздерін тура сол адамдай сезінген екен. Міне, екінші бөлімде осы аянның ертегілері туралы айтылады. Енді үшінші бөлімде аянның мінезі қандай екендігі, оның бірде құбылмалы, бірде тұйық, бірде ашық екендігі, және осы ерте ауыл балалары осы аянның ертегісін тыңдай бергендігі туралы, тұржаннан соққыға жығылғандығы туралы осы үшінші бөлімде айтылады. Енді төртінші бөлімде бабайдың қолына түскен аянға оның досы келеді. Аян қуанып өз ертегісін бастайды. Оның ертегілері үнемі баяғыда бір жетім бала болыпты деп басталушы еді дейді. Бабай да оның әжесі де олардың әңгімесіне құлақ салмайтын. Бір күні балалар екіге бөлініп қар атқыласып ойнамақ болды. Бұл ойынға аян да қатысқысы келген. Лезде жүре алмайтындығынан атаманы екеуі де аяннан бас тартады.
бірақ аян оларға қосылғысы келіп Асылбек қарияға барып аяғын қайтадан салдырады, бірақ ол салдырғанымен бәрі бірде аянның аяғы тайғыш болып шыға береді. Міне повестің соңында осы аянның ағасының соғыстан қаралы хат келуі және аянның ең соңында интернатқа кетуі осы повестің соңында айтылады. Олар біз Жусан иісі хикаятының сюжетімен таныстық. Енді Жусан иісі шығармасының жанры мен фабуласын анықтау үшін Сайын Мұратбековтың Жусан иісі хикаятына талдау жасаймыз. Жанрлық тегі қандай, кімдер? Және Жусан иісі хикаятының жанрлық тегі қандай? Эпос оқиғалар, өзара жалғасқан оқиғалар тізбегі бір тұтас желісі. Жарайсың, өте дұрыс. Жанрлық түрі қандай? Нұрсұлтан? Хикаят. Хикаят, иә? Ең жанрлық тегі эпос өмір шындығы оқиғаны баяндау арқылы жеткізген. Жанрлық түрі хикаят, орта көлемді эпикалық шығарма. Шығарманың фабуласы балалық шақта еске түсіру, аянның әжесімен ауылға келуі, ауыл балаларымен достасуы, хаттануға деген құлшынысы, ойнап жүріп, тобығында айтып алуы, балаларға ертегі айтып беруі, әжесінің қайтыс болуы, туысқаны бабайдың үйіне барып, қоныс аударуы, майдандағы ағасынан қаралы хат алуы және ең соңында аянның қаладағы интернатқа кетуі. Енді балалар, жанр фабуласын білдік, енді Жусан иісі хикаятының сюжеттік композициялық құрылымына талдау жасайық. Жусанның басталуы қалай басталады оқиға? Аянның ауылға келуі. Оқиғаның байланысы қалай болады? Нұрсұлтан? Ауыл балаларымен достасу. Жарайсың, өте дұрыс. Оқиғаның дамуы? Айжан? Аянның тобығын тәлдіріп алуы, содан оқиға. Өте дұрыс. Оқиғаның шиелі түсуі? Әжесінің қайтыс болуы. Жарайсың. Оқиғаның шарықтау шегі қандай? Майдандағы әкесінен қаралы хат алуы. Өте дұрыс айтасың. Оқиғаның шешімі? Нұрлан? Аянның қалада интернатқа кетуі. Тамаша. Енді балалар, біз Жусан иісі хикаятын оқып болғаннан кейін мына сұрақтарға жауап бере қояйықшы, иә? Сайын Мұратбеков қай жылдары өмір сүрді? Жанерке? 1936-2007 жылдары. Дұрыс. Жазушының Жусан иісі шығармасының жанрлық тегі қандай? Нұрсұлтан? Хикаят. Хикаят. Көркем шығармада суреттелген оқиғаны рет-ретімен жүйелеу. Айжан? Жарайсың. Сюжет сөзінің анықтамасы қандай? Сюжет дегеніміз не екен? Жанерке? Өзара жалғасқан оқиғалар тізбегі бір тұтас желісі. Дұрыс. Өте дұрыс. Жусан иісі шығармасының басты кейіпкері кім? Аят. Жақсы. Аятның барлығы ертегісі қалай басталады? Нұрлан? Аяттан жетім бала өлтіріп басталады. Өте дұрыс. Жарайсың. Аят тобығы тайғанда кімге барып салдыратын болған? Асылбек қарияға. Жарайсың. Өте дұрыс. Аят әкесін сағынғанда не істейтін еді? Арай. Дұрыс. Әкесінің жүлдесін істейтін еді. Жарайсың. Дұрыс балалар. Бүгінгі сабақта біз Жусан иісі Мұратбековтың Жусан иісі хикаятының қандай жанр түрінде жазылғанын білдік. Хикаяттың фабуласы мен сюжетін анықтадық.